SMP-дің келесі есебі 10 есеп уравнение дейді. Простая математика. Так, сложность 17% екен. Мынандай бүгін кубический ма? Арасы, минус пен жүздің арасы. Және жауабын жазу керек. Хорошо, түсінікті. Яғни бізге ABC деген сандар береді да, бір линияда, бір қатарда. Және олардың X мәндерін тауы керек. Так, один раз дейме. Хорошо, көрек қазір. Оны шаруын. Мен бір матрицаны ала берейін. Одан бір линияда болғаннан кейін. Integer input split пробелмен. Яғни бізге цикл керек болады. Цикл for i in range минус 100-ден плюс 100 қоса алғанда дейді. Значит, 101. Осының арасында бізге мәндер керек. Яғни мен берге тағы да бір B деген массивті алайын. Егер дейді да, A-ның 0-ші біріншісі, яғни A-ның 0 көбейту I-іміз. Давайте мен ерге I-іміз X қылып алайық, чтоб түсінікті болу үшін. X осы көбейтілген 3 дәрежесі, ол мынау формула бойынша, мынау формула бойынша. Осы формуланы мен жайғана жазып отырым. Қосылған B дегеніміз бізде A-ның 0-ші, 1-ші дәреже, 1-ші элементі индексі. B дегеніміз көбейтілген X-тің көбейту 2 қосылған. Ені A-ның келесі мәні, келесі элементі 0, 1, 2. 2 деген ол C көбейтілген X. Және қосылған D дегеніміз бізде 3-ші. Үшінші элемент. Тен-тен 0 болса, B деген матрицаға, яғни B деген матрицаға, X-ті салып отыр дейміз. Print, не жерде бұл жақ, қысқартырын бұл өйткені, қарап отсаңыздар, бір линияда, бір қатарда жазу өрек. Сақтау өрек, SMP-дің 10 есебі. Тек серп бөл екенді. Мысалынан алып көрек. Бес, үш, тоғыз, минус бес, тәк, дұрыс. Бірінші тексеріп көрек, біріншісін. Бұл жерде 0 мен 3 біріншісі дұрыс. Енді екінші тест. Ну, вроде дурсят. Курик кайзер. Отправить питон. Не, питон running тест accepted. Усмин осы себе, он че себе мізде шығардық. Архив задачи.